Шанхай ынтымақтастық ұйымының жаңа дәуірі басталды. Елордада өткен кешегі саяси шараны сарапшылар осылай деп салмақтап отыр. Халықаралық күн тәртібіндегі негізгі мәселе көтеріліп, оның нақты нәтижесі мен тәжірибелік шешімдері де айтылған. Тіпті Шанхай ынтымақтастығы Біріккен Ұлттар ұйымының нығаюына ықпал ете алады дейді олар. Әлбетте, әлеуетті еселеу үшін нақты әрекеттер керек. Астана алаңсыз ақылдасатын алаң, жаһандағы шырғалаңға қарамастан шығыс пен батыс көшбасшылары елордада өздерін еркін, ыңғайлы әрі қауіпсіз сезінеді. Шанхай шоғыры плюс форматында кездесу соған дәлел. Ауқымды шара Қазақстанның геосаяси жеңісі. Біз тұрақтылықтың модераторы ретінде танылдық дейді сарапшылар. Жаһанда оңтүстік құбылысы қалыптасып жатыр. Шанхай ынтымақтастығы ұйымы тек көз үшін немесе есеп үшін өтпейді. Халықаралық күн тәртібіндегі күрделі мәселенің шешімін іздейді. Бұл боямасыз пікіріміз. Расында аталған ұйым ең беделді алаңға айналып келеді. Биылғы Шанхай ынтымақтастығы ұйымының саммиті жылнамада жарқын үлгімен қалады. Президенттің осы сөзін ресейлік саясаттанушы сабақтай түсті. Ол күні кеше ұйым тарихында жаңа парақ ашылғанын айтты. До сих пор Шанхайская организация сотрудничает. Ұйым бүгінге дейін негізінен ішкі жұмыстармен шұғылданды. Яғни мүше мемлекеттердің қауіпсіздігін сақтауға көңіл бөлетін. Ал Астанада аса маңызды миссия жөнінде батыл бастама көтерілді. Енді ең үлкен құрлық Еуразияда тұтастай тұрақтылықты сақтауға күш салынуы тиіс деді. Енді іске айналуын күтеміз. Бұл өте зор жауапкершілік. Бейбітшілік пен қауіпсіздікті қолдау Біріккен Ұлттар ұйымының ең негізгі міндеті. Бұған талас жоқ, балама институт та табылмайды. Бірақ Еуразия аумағының 60%-дан аса және жаһан жұртының жартысына жуығын қамтитын Шанхай ынтымақтастығы ұйымының дауысы жоғарыдағы құрылымның күшеюіне ықпал ете алады. В этом плане большая надежда возлагается. Біздің ордақ міндетіміз Біріккен Ұлттар ұйымының 21-ші ғасырдағы қиындықтарға тиімді төтеп беретін жаһандық қауіпсіздікті қамтудағы негізгі халықаралық институт ретіндегі рөлін күшейту. Шанхай ынтымақтастығы ұйымының дауысы қазіргі заманның түрлі мәселесі бойынша шоғырланған ұстанымды ілгерілете отырып халықаралық аренада да дауысы естілуі тиіс. Солай болады. Демек Қасым Жомарт Тоқаев халықаралық күн тәртібін тамыршыдай дөп басып отыр. Политика Қазақстана Қазақстанның саясаты, яғни осында өтіп жатқан саммиттер мен форумдардағы өзекті тақырыптар президент Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамалары ретінде қабылданады және қолдау табады. Біз Қазақстанның халықаралық кеңістіктегі ерекше рөлін көріп отырмыз. Елде үлкен реформалар іске асып жатыр. Ал Астана декларациясының қабылдануы ұйымның жаңа идеологиясын айшықтайтын құжат. Оның өзегі қауіпсіздік, тұрақтылық, тыныштық пен тиімді байланыс. Нысаналы ғыл Асхат Әзіретханов, Жібек жолы.